Депутат халықтың талап тілегін тиісті басқармаларға жеткізді. Жетісай ауданында қоғамды қабылдау өткізіп, халықпен кездескен Темір Қырықбаевқа тұрғындар медицина саласы бойынша шағымдарын білдірген. Халық қалаулысы кезекті тұрақты комиссия отырысында қоғамдық денсаулық сақтау басқармасына сауалдар жолдап, өзекті мәселелердің шешімін қарастыруды ұсынды. Мемлекеттік құқық мәселелері және жергілікті өзін-өзі басқару жөніндегі тұрақты комиссия отырысының күн тәртібінде 8 мәселе қаралды. Қаражаттың игерілуі мен атқарылған жұмыстар бойынша басқарма басшылары баяндама жасап, 2021-2023 жылдарға арналған бюджетке өзгерістер енгізу бағыты талқыға түсті. Бюджеттің атқарылу құрылымында білім беруге 14.5%, денсаулық сақтауға 2.1%, әлеуметтік көмек және әлеуметтік қамсыздандыруға 8%, мәдениет, спорт, туризм және ақпарат кеңістікке 3%, тұрғын үй коммуналдық шаруашылыққа 10.5%, ауыл, су, орман, балық шаруашылығы, ерекше қорғалатын табиғи аумақтар, қоршаған ортаны және жануарлар дүниесін қорғау, жер қатынастары саласына 9%, көлік және коммуникацияларға 5.9% шығындарды жұмсалды. Комиссия отырысында облыс орталығынан Шалғайда орналасқан ауыл тұрғындарының талап тілегі де ескерусіз қалмады. Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Темір Қырықбаев елді мекендердегі емханалардың жай-күйі мен жедел жәрдем көліктерінің мәселесін көтерді. Мен сұрағым мына құрметті төраға, қазір соңғы кезде мына Жетісай ауданында қоғамдық қабылдау өткізіп отырмын, халықпен кездесу өткізіп отырмын. Сол жерде арыз шағымның бәрі осы денсаулық саласы бойынша болып отыр. Болған бірінші сұрағым қалалық емхана. Былтыр ғана құрылысы біткен, ішінде кондиционер де жоқ, вентиляциялар жұмыс жасамайды. Өзім басына барып қарадым. Ішінде 45-50 градус ыстық. Мына түсіп атқан ауру кісілердің барлығы ол жерге барып емделем деп керісінше ауырып қайтып отыр. Екінші мәселе, Жетісай ауданына қарасты атамекен ауылдық округ бар. Больницада бір жедел жәрдем бір машинасы да жоқ. Халық сол бір скорый помощь машинасын сұрап жатыр. Егер де бір науқастанып қалатын болса, такси шақырамыз деді, көршілерге барамыз деді. Машинасы болмайтын болса, арбамен итеріп апарамыз больницаға дейді. Осында өзекті мәселелер туындап отыр. Үшінші мәселе, Ералиев ауылдық округке байланысты Байдерек деген ауыл бар. Ол жерде мен аралап қарадым, халық кездесуге шақырдым мен. Ол жерде барсам, мүлдем ФАП деген нәрсе жоқ. Ауыл тұрғындары, ақсақалдар, ардагерлер маған өтініш жасап, осыны қолға алуға өтініш жасап отыр. 7 жылдан бері уәде береді, дейді, ФАП салып береміз деп. Әрине, өздеріңіз білесіздер, мына үкімет басшылары медицина саласында қатысты органдары басшыларының бір қатардың тапсырмалар берілді президентіміз. 3 жылдың ішінде барлық ауданды елді мекендерде фельдшер, акушер, фаптар салынсын деген. Ол президенттің тапсырмасына айтқанда бір жыл өтті уақыт. Мәселе бойынша протоколға енгізсеңіздер. Халықтың өзекті мәселесі. Халық қалаулысы алдағы күндері жауапты басқарма басшыларын Жетісай ауданындағы ауылдардың жағдайымен танысуға шақырды. Сондай ақ тұрғындардың шағымдары бойынша нақты шешімдер қабылдауды ұсынды. Мен ол мекемені Ералиевте айтып отырған ФАПты қай жерде сұрап атқанын мақұл, мен жазып алдым өзіме. Мен сізге оны письменно видео жауап беремін еще. Айта кетейік, комиссия отырысында Сарағаш Қазығұрт аудандарының шекарасына өзгерістер енгізу мәселесі де қаралды. Түркістан облысының аумағына жаңадан қосылған Бағыс Хиабон ауылдарының енді егістік алқаптары кеңеймек. Ал депутаттар күн тәртібіндегі мәселені мақұлдап сессия қарауына жіберді. Жомарт Бегімбет, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.